Кеш жарық тікелей эфирде Астана Таймсты көріп отырсыздар. Студияда Лаура Қуаныш қызы, сурд аудармадағы әріптесім Айдана Өтегенова. Алдымен аңдатпа көрейік. Қызылордада жеке емханалардың біріне массаж жасатуға барған бүлдіршін ауруханадан бірақ шықты. Оқиға қалай болған, қазір бүлдіршіннің жағдайы қалай, бұл туралы мен Мөлдір Тоқтасынқызы сұрап білдім. Астана қаласы бойынша 2000-ға жуық адам ВИЧ-инфекциясымен диспансерлік есепте тұр. Оның ішінде кәмілетке толмаған 18 бала бар. Қауіпті аурумен күресіп жүргендер не айтады? Мен Ақбота Базарбай жаны жаралы жанның бірімен тілдестім. Ауыл оқушылары көз протезін ойлап тапты. Жасанды көздің көру қабілеті бар. Анафталим аурумен ауыратын адамдарға 3D принтер арқылы 3D көз болып есептеледі. Тың жобаның ерекшеліктері мен қашан қолданысқа енгізілетінін мен Аружан Задабек сұрап білдім. Мемлекет басшысының Қытай Халық Республикасына мемлекеттік сапары басталды. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың Қытайға пандемиядан кейінгі алғашқы сапары. Президент аспан асты елі жоғары деңгейде ерекше сән салтанатпен күтіп алды. Қасым Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен кездесіп, құрметпен қарсы алған үшін алғыс айтты. Қытай Қазақстанның негізгі сауда серіктестерінің бірі. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өзара сауда-саттық көлемі рекордтық деңгейге жетіп, 31 миллиард доллардан асты. Кездесу барысында екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайту, сауда және экономика, инвестиция, көлік, логистика, энергетика салаларындағы ынтымақтастықты кеңейту, сондай-ақ мәдени-гуманитарлық байланыстарды тереңдету мәселелері қаралды. Қазақстан үшін Қытай Халық Республикасының орны ерекше. Біздің ынтымақтастығымыз мызғымас достыққа және өзара қолдауға негізделген. Екі жақты қарым-қатынасты жандандыру жолындағы мақсатымыз ортақ. Аймақтық және халықаралық қауіпсіздікті, өзара ықпалдастықты нығайтуды көздейтін мұратымыз да бір. Біз үшін Қытаймен мәңгілік әрі жан-жақты стратегиялық әріптестікті одан әрі дамыту өте маңызды. Екі ел басшылары құжаттармен бірлескен мәлімдемеге қол қойды. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қасым Жомарт Тоқаевқа қонақжайлық ілтипат білдіріп, 70 жас мерейтойымен құттықтады. Президент ертең Қытайдың ірі компанияларының басшыларымен кездеседі. Сиан қаласындағы құрғақ портта Қазақстанның логистика орталығының іргетасын қалау рәсімі болады, ал 19 мамыр Орталық Азия Қытай саммиті өтеді деп жоспарланған. Сондай-ақ еліміздің Сиан қаласындағы бас консулдығының салтанатты ашылу рәсіміне қатысады. Осында айтулы күні сіз Қытайға мемлекеттік сапармен келіп отырсыз. Бұл біздің екі жақтан ынтымақтастығымыздың жоғары деңгейде екенін көрсетеді және Қытаймен тығыз байланыстарыңызды тағы да растайды. Қытай мен Қазақстан Қытай-Қазақ қатынастарының жаңа алтын 30 жылдығына қадам басты. Біздің елдеріміз достық өзара қолдау дәстүрін дамытып, тиімді ынтымақтастықты тереңдетуі қажет. Мемлекет басшысы бүгін 70 жасқа толды. Осыған орай көрші ел басшылары президентке құттықтау жеделхаттарын жолдап жатыр. Онда Қасым Жомарт Тоқаевқа зор денсаулық және толағай табыс тілеген. Елдер арасындағы ынтымақтастық пен бірлікке қосқан үлесі үшін алғыс білдіруде. Президенттің әкесі Кемел Тоқайұлы екінші дүниежүзілік соғыс ардагері. Қазақ әдебиетіндегі детектив жанрын қалыптастырған белгілі жазушы. Пайым парасаты биік жазушы жайлы ұлы Қасым Жомарт әке туралы толғаныс деген ғұмырнамалық кітабында толық жазады. On his election as president of the 77th session of the General Assembly. Президент бірнеше шет тілін меңгерген. Ол ана сүтімен дарыса керек, Қасым Жомарт Тоқаевтың анасы Тұрар Шабарбаева шет тілдер институтында жұмыс істеген. Мемлекет басшысы өзге мемлекеттерге сапарында аудармашы қажет етпейді. Қасым Жомарт Тоқаев саяси ғылымдар докторы, халықаралық қатынастар бойынша көптеген кітап пен мақалалардың авторы, дүниежүзілік гуманитарлық және жаратылыстану ғылымдар академиясының белсенді мүшесі, Мюнхен қауіпсіздік конференциясының даналар кеңесінің мүшесі, көркем саяси және мемуарлық әдебиеттерді оқыған донатады. Сондай-ақ президент салауатты өмір салтын ұстануды да қолдайды. Бұған дейін ол 13 жыл бойы Қазақстанның үстел теннисі федерациясын басқарды. Одан басқа
енді біздің президентіміздің үндеу, әр үндеуінде түрлі-түрлі мақал-мәтелдер келтіреді. Ано белсенді зерделі адамдардың сөздерін келтіреді. Және де түрлі әдебиеттің ішінен шығарылған, сол шығармалардың ішінен шығарылған бір сөздер келтіреді. Ано Бабель мен Бебелді бәріміз есімізде. Сондықтан да енді біздің президентіміз қаншалықты енді парасатты екендігін көрінеді. Бұған дейін президенттің баспасөз хатшысы Руслан Желдібай мемлекет басшысының туған күніне орай мерекелік іс-шаралар өтпейтінін айтқан. Бұл Қазақстан басшысының ұстанымы. Бекболат Сатуов, Астана Таймс. Астана қаласы қоршаған ортаны қорғау және табиғатты пайдалану басқармасының басшысы Әлия Қожабаева ұсталды. Антикор оған қатысты қылмыстық іс қозғалған растады. Әлия Қожабаева бұл қызметке 2020 жылы тағайындалған. Құзырлы органның ақпаратынша қазір тергеу жүріп жатыр. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес сотқа дейін басқа мәліметтер жарияланбайды. Ал солтүстік Қазақстан облысында ауыр сыбайлас жемқорлық қылмысты жасыр деген күдікпен экономикалық тергеу қызметінің бұрынғы қызметкері ұсталды. Астана қаласында қызмет етіп, кейін зейнетке шыққан Тампиев соңғы кездері адвокат болып жұмыс істеген. Заңгерге Петропавл ауыр машина жасау зауытының басшылығына пара ретінде берілген 45 миллион теңгені азаматтық құқықтық мәлімдеме деп жасыруға тырысты деген айып тағылды. 54 жастағы азамат пен оның екі сыбайласы сот санкциясымен 2 ай мерзімге қамауға алынды. Занимался адвокатской практикой. Ұстау кезінде ол осы қылмыстық іс бойынша қорғаушы мәртебесіне ие болмады. Және әлеуметтік желілерде айтылғандай процеске қатысушыларға адвокаттық қызмет көрсеткен жоқ. Ақтөбе облысында жан түршігерлік жол апатынан екі шетелдік азамат қаза тауып, 6 адам зардап шекті. Арасында 5 жастағы бала бар. Шевролет жүргізушісі мен жолаушысы сол жерде қайтыс болған. Өзге 3 жолаушы және Тойота көлігінде ерлі зайыпты мен олардың 5 жастағы баласы Хромтау аудандық ауруханасына жеткізілген. Екі адам қазір жан сақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер олардың жағдайы ауыр дейді. Қалған төртеуі түрлі дене жарақатын алған, жағдайы орташа ауыр. Атырауда такси жүргізушісі көлік ішінде 7-ші сынып оқушысына тиіскен. Бұл туралы қыз бала анасына айтып беріп, анасы дереу полицияға хабарлаған. 37 жастағы қала тұрғыны оқушының қолынан ұстап, бетінен сүйген мойындапты, бірақ онысын өз қызы секілді қарадым деп ақталған. Оның жолаушы қызға жасаған әрекетін қалалық полиция ұсақ бұзақылық ретінде бағалап, сотқа жолдапты. Алайда сот қылмыстық іс әрекет белгілерінің болуына байланысты істі тоқтатқан. Енді бұл оқиғаға қатысты полиция қылмыстық кодекстің көрінген жас балаға қатысты күш қолданбай азғындық әрекеттер жасау бабымен тергеуді бастады. Егер еркектің азғындық әрекеті дәлелденсе, ол 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кетейін, бөтен біреудің көлігін жалға алып, нәпақат тауып жүрген такси жүргізушісінің 6 баласы бар көрінеді. Қазіргі таңда 7-ші сынып оқушысына қатысты такси ішінде болған оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің 124-ші бабы 1-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Аталған жасөспірімге қатысты қазір сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Енді сол сараптаманың қорытындысына байланысты және де куәгерлердің, күдіктінің, жәбірленушінің жауаптарына байланысты процессуалдық шешім шығарылатын болады. Қызылордада жеке емханалардың біріне массаж жасатуға барған бір жастағы бүлдіршін ауруханадан бірақ шықты. Анасының айтуынша баласының жүрісі кешеуілдеген соң өз бетінше ем жасатпақ болған. Оның соңы осылай ушығып кетіпті. Оқиға қалай болды? Мөлдір Тоқтасынқызы рет-ретімен айтып береді. Балама қарасам, жүрегім езіледі дейді етегі жасқа толған Ақмарал. Айтуынша сол күні бүлдіршінді массаждан кейін 10 минут парафинге жатқызған. Бірақ анауымнауға жылай қоймайтын әділ шырылдап қолдаяққа тұрмады дейді. Ол сыртқа шыққан кезде ғана сәбейінің жамбасы күйіп қалғанын білген. Кәдімгідей грелка, китайский нәрсемен күйдіріп тұр олар. Байқамай парафинмен де күйіп тұрған жоқ қой. Түсініп тұрсыздар ма? Каждый раз перевязканы былай алады. Екі үш күн тұру керек после ожога. Бізде күнде алады. Это кормиш, он какает. Из-за этого каждый день такой у нас. Жеке массаж жасау орталығынан мән-жайды білмек болдық. Алайда олар арнайы сұхбат беруден бас тартты. Дәл қазір сіздерге бере алмаймыз. Уақыт жоқ. Ата-аналар бар, іште балалар бар. Массажға келіп отырған. Түсінікті нәрсе ғой. Дәрігерлер бір жастағы әділдің екінші және үшінші дәрежелі күйі
көмек алғанын айтты. Қазіргі жағдай орташа ауырлықта. Мамандар ата-аналарға кез келген жеке емдеу мекемесінен білікті дәрігердің қадағалауынсыз ем алмауды баса айтып отыр. Дәрігердің нұсқауымен жаңа мемлекеттік мекемелерде тіркелген лицензиясы бар, сертификаты бар білікті мамандардың нұсқауымен ғана осындай массаж болсын, физиотерапиялық емді сол дәрігерлердің нұсқауымен қабылдауды ұсынамын және кез келген жерге емес, осы мемлекеттік мекемелерде ем алуды ұсынамын. Оқиғаның жай-жапсарын енді құқық қорғаушылар анықтамақ. Бұл жағдайға қатысты қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін қызмет көрсету дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жаслан Мәлік, Астана Таймс, қызылорда. Орал қаласының экологтары мен қоғам белсенділері еліміздегі ең көне саябақты сақтап, демалыс орнын талапқа сай дамытуды сұрайды. Бірақ бақты бөлшектеп үлгерген пысықтар оған мүмкіндік бермей отыр. Жергілікті жанашырлар мұның жолдарын іздестіріп, арнайы ұсыныс жасаған, алайда мұның қашан орындалары белгісіз. Бұл байтерек саябақтағы ең кәрағаш адам құшағы жетпейтін мұнайымен осыдан шамамен 2 ғасыр бұрын отырғызылыпты. Сондықтан айналасы арнайы осылай қоршалып, тіпті тақтайшада орнатылған. 19-шы ғасырда салынған саябақ төңкеріс топалаңымен азаматтық соғысты бастан өткерген тіпті бертіндегі су тасқынымен айналасын жайпаған қызыл жалыннан да аман қалыпты. Бірақ айласын асырған пысықтар көне бақты бірнеше жерден жырымдап, жекешелендіріп алған, дәмхана салған. Саябақтың ішінде кейбір жерлер жекеге айналып келген екен. Бұл мәселе бойынша біздер әкімшілікке хаттама жазып хабарлама бердік. Енді ол сұрақ бойынша жер бөлімі жер комитетімен бірлесе отырып жұмыстанып жатыр. Ал экологтар бақты талан-тараж жолуға жол бермеу үшін арнайы тұжырымдама қабылдау керек дейді. У нашего парка должна быть концепция развития. Негізінде орталық саябақты дамыту тұжырымдамасы болуы тиіс. Бұл құжат ресми түрде бекітіліп көрсетілген бағыттар бойынша бақты дамыту керек. Яғни құжатта қай аумақта көкарай өсетіні, асфальттың қай жерге төселетіні, ішкі инфрақұрылымы бәрі-бәрі ескеріліп көрсетіледі. Бірақ бұл тұжырымдама әлі күнге бекітілмеген. Бүгінде саябаққа келушілерге түрлі аттракциондар мен сауда нүктелері қызмет көрсетеді. Ал стандарт бойынша саябақтың 10%-інде шағын архитектуралық мүсіндер орнатылса, қалған аумағында жасыл желек жайқалып тұруы тиіс. Бірақ қара жерге шөп шығарудың өзі оңай шаруа емес. Өйткені бақшаны күндізіне баласындай мәпелеп, маңдай терімен суғаратын бағбанның жалақысы небәрі 70 мың теңге. Да, есть такая проблема и маман тапшылығынан саябақты талапқа сай қылу әзірге мүмкін болмай отыр. Сондықтан жұмысшылардың жалақысын көтеру керек. Бұл үкімет деңгейінде шешілетін мәселе. Осыдан кейін орман қорын түгендеу керек. Саябақты ұстап тұру үшін жыл сайын қазынадан 60 миллион теңге бөлінеді екен. Бақтың былтырғы табысы 47 миллионнан сәл асқан. Ал мамандар бұл көрсеткішті арттыруға боларына сенімді. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал. Қызылордалық бірнеше кәсіпкер миллиондаған айыппұл арқалады. Облыстық кәсіпкерлер палатасының мәліметінше салық органдары 7 кәсіпкерге 82 миллион теңгеден аса айыппұл салған. Палатадағылар бұл тізімнің әлі де өсетіндігін айтуда. Енді сауда жасап күнелтіп отырған шағын кәсіп иелері шарасыз күйде отыр. Кірістер департаменті олардың айналым қаражаты оңтайландырылған салықтың шектік сомасынан асып кеткен дейді. Яғни сауда айналымы 20 мың айлықтық есептік көрсеткіштен жоғары болып тұр. Заң бойынша бұл жағдайда жауапты департамент 10 күн ішінде өтініш қалдыруы керек. Көптеген салық төлеушілер осы қосылған құн салығына мерзімінде тіркелмеген. Өтінішті кеш берген жағдайда ол жаңа мерзімде қосылған құн салығы тіркеу есебіне қойылмаған деп Қазақстан Республикасы әкімгершілік құқық бұзушылық кодексінің 269-шы бабына байланысты жаңағы 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Кәсіпкерлердің көпшілігі айналымдағы қаржының банктердегі сервистік қызметтер есебінен еселеніп кеткендігін айтады. Яғни сауда жасаудан бөлек келесі бір адамға қолма-қол қаржы шешіп берумен айналысқан. Ал шектік соманың барынан олар хабарсыз болған көрінеді. Жауапты департаменттегілер болса, салықшылардың жеке кабинеттеріне ескерту хабарлама жіберілгенін айтады. Кәсіпкерлік палатасындағылар жағдай бұлай ушыға берсе, шағын кәсіп иелері құрдымға кетеді деп дабыл қағуда. Сондықтан заңға өзгеріс енгізу керек деп санайды. Шұғыл түрде қарап, осыны заңды қайта өзгеріс енгізу керек. Тағы бір айта кететін мәселе, бұны тек қарау емес, уақытша тоқтату керек. Қазір қайта-қайта кіріс департаментіне шақырып, бұларға қолына қағаз сатып отыр, айыппұл төле. Бұл маған жағдайда бұлардың шоттарын жаңағы бұғаттап жатыр. Ал бұл әрі сол арқылы күн көріп отқан кәсіпкер болғаннан кейін, өзінің отбасын асырап отқаннан кейін, бұл қиын жағдай.
Елімізде ВИЧ-инфекциясын жұқтырғандар саны 30 мыңнан асады. Бұл көрсеткіш жыл өткен сайын артпаса азаяр емес. Ғасыр дерт атанған бұл вирустың алдын алу мүмкін бе? Қауіпті аурумен күресіп жүргендермен әріптесі Мақпұта Базарбай тілдесті. Айнур Атыжаман ауруды 21 жасында бірінші күйеуінен жұқтырған. 15 жылдан бері қатерлі инфекциямен күресіп келеді. Бойымда ВИЧ барын тұңғышымды дүниеге әкелген кезде білдім дейді. Қазір ол екінші рет тұрмысқа шыққан. Сүйген жары да осы аурумен ауырады. Жұбайлары өмір үшін күресуді тоқтатпады. Күні бүгінге дейін тұрақты түрде ем қабылдап келеді. Қазір олардың бір ұлы бар. Бала сап-сау. Күйеуім өтті Алматыда. Уже свадьбаға дейін, үйленуге тойға дейін уже 5 жыл тұрған екен учетта. Алтайға дейін алған анализдерден көрсетілмегені, ол кезде вирус оянбаған болу керек. Алтайлық болып туғаннан кейін, жаңағы босанған сәттен кейін сол анықталды. Құлақтың азында лимфомузлы ісіп кетеді, ұйқы бездері деп айтады ғой, сол ісіп кетеді, одан қала беретін болса адам тұмауратып, жиі ауыра бастайды. Негізінен ауру жыныстық қатынас, инъекциямен қан арқылы жұғат, ананың сүтімен балаға да беріледі. Астанада қазір ВИЧ-пен ауыратын 2000-ға жуық адам диспансерлік есепте тұр. Оның ішінде кәмелетке толмаған 18 бала бар. Бұл ресми мәлімет. Бейресми статистика одан әлдеқайда көп болуы мүмкін. Надо вовремя обследоваться. Дергезінде тексерілу керек. Инфекцияға тест тапсырып, салауатты өмір салтын сақтау жыныстық қатынастардан абай болу керек. СПИД қазір тез таралып жатыр. Мен өзім бұл дерттен қатты қорқамын. Сондықтан жылына бір рет болсын тексерілген дұрыс. Тексеріс тегін, бірақ оған құлақ танытатындар аз дейді мамандар. Соның өзінде жыл сайын Астана бойынша 300-ден астам адамнан ВИЧ инфекциясы анықталады. Өкінішке орай бұл инфекциясын алдын ала егетін вакцина немесе ағзады толықтай тазартатын дәрілер ойлап шығарған жоқ. Бірақ қазіргі заманауи антиретровирусты препараттардың арқасында организмдағы вирустың мөлшері анықталмайтын деңгейге дейін жетеді. Бұл дегеніміз айтывы жұқтырған адам екінші адамға жыныстық қатынас арқылы мысалға да берілмейді. Бұл факт, бұл уже жанды ғылыми дәлелденген. Жыл сайын мамырдың 3-ші жексенбісінде дүние жүзі СПИД-тен қайтыс болған адамдарды еске алады. Бұл қоғам назарын аударып, Атыжаман дерттің алдын алу мақсатында ұйымдастырылады. Осы дертке шалдыққандардың барлығы алғашында бәрі бітті деп ойлайды. Себебі ішке түскен вирус өмірге керекті талшықтарды бірте-бірте жей бастайды. Әлсіздік басады, түрін кетеді. Ішің ғана емес, сыртың да бүлінеді. Жо-жоқ, бұл менің түрім емес. Мен қазір орнымнан тұрып, өзіме лайықты әдемі өмірді сүрем. Қалай болса да олардың барлығы осылай ел қатарлы өмір сүруге құқылы. Сол себепті жұқпалы ауруға шалдыққандарды өзекке теппей, өзімізге жақын тартып, қоғамға қосу барлығымызға ортақ міндет. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолыбаев, Нұржан Махмутов, Астана Таймс. Оқушылар көз протезін жасады. Жасанды жанарды құрастыруға не бәрі 2 ай уақыт кеткен. Жоба авторлары құрылғыны іске асыруға өз сыныптастарымыздың жағдайы түрткі болды дейді. Әмір мен Дария кәдімгі Шалғай ауылдағы мектепте оқиды. Мүмкіндіктің аздығына қарамай түрлі ғалым істей алмаған шаруаны тындырды. Аружан Задабек толығырақ айтады. Мен дәл қазір Шығыс Қазақстан облысындағы елді мекеннен келген 10-шы сынып оқушысы Дария есімді қыздың қасында тұрмын. Дария ауылда тұрса да ерекше техниканы құрастырып шыққан екен, сол туралы айтып беріңізші. Біздің істеген жұмысымыз ол осы анафталим аурумен ауыратын адамдарға 3D принтер арқылы 3D көз болып есептеледі. Қазақстанда және де СНГ-де ең бірінші прототип болып саналады. Неліктен ондай ойға келдік десеңіз, біздің мектепте мұғалімдер және де оқушылар алдында сауалнама жүргізді. Ең ауқымды проблемалардың қайсысы, сонда біз көрсетілген болатын ол көз ауруы және де көздің мүмкін болмауы. Ауылда білім жоқ деп жүргенде Шалғайдан шыққан шеберлер өз туындыларымен елді аузына қаратты. Осыдан кейін елді мекенде оқитын оқушылардың ой өрісі шаһар балаларынан төмен деп көр. Нағыз талант ауылда дейтініміз бар. Бірақ сол далада өреннің өнерін шыңдайтын маман таппаймыз. Көбі елді мекен десе ат тонын ала қашады. Ал Аман Алинов болса керісінше қаладан ауылға арнайы балалар үшін көшіп барған. Мен ауылға мұғалімдер тарту туралы естігенде ойланбастан шешім қабылдадым. Өзімнің ауылыма барып, өзім оқыған мектептің балаларына сабақ беру басты мақсат болды. Қалада жүріп, білген түйгенімнің бәрін үйретсем деген арманым орындалды.
Қаламен ауыл дегенде қозғалар мәселе көп. Қоғамда шахар мұғалімі шалғайдағы педагогтан қарағанда әлде ғайда білімді деген пікір бар. Бірақ мамандар бұл оймен келіспейді. Мүмкіндігі жоқ мұғалім әрине балаға көп нәрсе үйрете алмайтыны белгілі. Ал егер сол маманның қолына соңғы үлгідегі техниканы берсең, бәрін жасайды дейді. Бұл мектептер 3 жылдың ішінде білім сапасы 12-15% дейін өскен. Балалар облыстықты қойып тіпті республикалық халықаралық сайыстарға қатысып жатыр. Балалардың мектепке қатысуы 100%ға дейін жетті. Яғни бұрын балалар мектептен кешігіп немесе келмей қалатын жайттар болса, бүгінгі күні толыққанды қатысып жатыр. Қазір қала мен ауыл балаларының білімін қайтсек теңестіреміз деген сұрақ үлкен мәселеге айналды. Мемлекет тарапынан түрлі жоба қолға алынғанымен нәтиже көңіл көншітпейді. Ксения Верба 4 жыл бұрын Шалғайда оқитын оқушыларға алдымен техникалық жағдай жасау керек деген мәселені көтерді. Нәтижесінде 17 мектептің жандануына себепкер болды. Это позволит нам не только... Ауыл мектебін дамытатын түрлі жоба бар. Олар ауылдағы оқушылар мен мұғалімдердің біліктілігін арттырып қана қоймай, білім саласын жандандыруға жол ашады. Елде 2000-нан аса ауылдық округ пен 6500 ауыл, 6000-ға жуық мектеп бар. Олардың сапасын арттыру мәселесін мемлекет басшысы да көтерген еді. Қала мен ауылдағы білім сапасының алшақтап бара жатқанын айтып, нақты нәтиже көрсетуді тапсырды. Аружан Задабек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Академиктер қартайды. Ғылым саласында басшы болып жүргендердің көбі 69 жастан асқан. Бұл туралы ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек айтты. Олардың егде жасқа жетсе де қызметтен кетпеуіне өзгелердің академиялық деңгейге жете алмауы себеп. Қазір елімізде 22 мыңнан аса ғылыми кадр бар, оның 37% ғана ғылыми дәрежеге ие. Бұл төмен көрсеткіш. 34% 35 жасқа дейін жас ғалымдарымыз, негізгі топ 43% ол 35 пен 54 арасындағы орта жасты ғалымдарымыз. Орта жасы ғылыми зерттеу институттардың басшылардың 59 жас, ұлттық ғылым академиямыздың қазіргі таңда академиктердің орта жасы 69 жас. Басшылық құрамның жаңармауына бірден бір себеп жастардың ғылымға келмеуі. Министрлік жыл сайын осы салаға қанша грант бөлсе де жастар PhD-ді қорғай алмайды. Дәрежеге қол жеткізген күннің өзінде зерттеу институттары мен университеттерде жұмыс істеуден бас тартады. Оған жалақының аздығы әсер етеді дейді министр. Ал депутат Асхат Аймағамбетов ғылымды дамытуға қатысты бірқатар ұсыныс айтты. Тікелей қаржыландыруға жататын ғылыми ұйымдардың субъектілерін кеңейту керек. Агро, өнеркәсіп саласындағы, медицина саласындағы, басқа да фундаменталдық ғылым саласындағы институттарды тікелей қаржыландыруға беру керек. Біздің ғалымдарымыз тек қана конкурсты ғана күтіп отырмай, күнделікті, кәдімгідей мысалы, мұғалімдер сияқты, дәрігер сияқты, басқа ғылымға, басқа қызметкерлер сияқты күнделікті қаражаты жалақысы болу керек. Тек қана конкурс, ал конкурстан жеңіп алатын болса, ол қосымша қаражаты болады. Бүгін Тайбұға хан жайлы жылдар бойы жиналған деректер мемлекеттік архивке тапсырылды. Болашақта Елорда көшелерінің біріне ханның аты беріліп, Түмен қаласында ескерткіш орнатылмақ. Тайбұға хан Шыңғыс хан мен жошының замандасы. Шараға қатысқан тарихшылар Тайбұға ханға қатысты тың деректермен бөлісті. Ол Қазақ хандығын құруға үлес қосыпты. Қазіргі солтүстік Қазақстаннан Түмен қаласына дейінгі аймақта Сібір хандығын құрып, билік жүргізген патшаға Шыңғыс ханның өзі қарыздар болған дейді. Тайбұға ауылын зерттеу, оны біздің тарихтың айналымына кіргізу, оны ғылыми бағасын беру және біздің отандық мемлекеттік тұтастығымыздың түпкілікті тамырының кең екендігін, терең екендігін дәріптеу бүгінгі ұрпаққа беретін көптігін бағындырылып жатқан ақтаңдақтарымыздың бірі деп есептейміз. Бірінші заманауи мектеп Маңғыстау облысының Бекі ауылында ашылады. Білім ошағының құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Бұл Аманат партиясының мобильді қоғамдық қабылдау жұмысының нәтижесі. Партия өкілдері осы ауылда тура бір жыл бұрын болған. Сол кезде тұрғындар елді мекендегі шешімін таппаған мәселелерді айтты. Қазір ауылда су мәселесі де өте өзекті. Үш жыл болды суға жарымай, су жоқ ауылымызда. Бәді өзде келмей қалады, арасында сусыз қалып, су тасимыз шелектеп жан жақтан. Қиын жағдайымыз. Осы келет кетет мына үкіметтің адамдары да ештеңе шешіліп жатырған жоқ. Соны шешіп беруін сұраймыз біз. Ауылға тартылғалы отырған су құбырының 9 шақырымы қаз су шар кәсіпкерлігінің жеке меншігінде, ал қалған 30 шақырымы жергілікті мемлекеттік органдардың балансында. Осы уақытқа дейін мәселені бір жақты ету аймақтағы атқамінерлердің қолынан келмепті. Енді оны партия өз қолына алды.
Ақтөбе облысының 10 ауылында соңғы 2 жылда бірде-бір қылмыс тіркелмеген. Алдағы уақытта қауіпсіз ауылдар санын 60-қа жеткізу жоспарланған. Өңірдегі жаңалықтарды Сүндет Оралбеков жеткізеді. Қауіпсіз ауыл бағдарламасының аясында Ақтөбе облысында 10 ауыл арақ шараптан бас тартқан. Ал ішімдік болмаған жерде қылмыс жасалмайтыны анық дейді Ералы Тоғжанов. Әкімдік ауылдардағы ақсақалдар алқасымен бірлесіп бір қатар игі істер атқарған. Аймақ басшысының сөзінше, бұл бастаманың мәнін әр адам түсінсе, қылмыс деңгейі әлдеқайда төмендерет дейді. Отказались от употребления алкогольных напитков. Арақ ішпеу, темек шекпеу секілді мәселелер насихатталып жатыр. Бізде қазір қылмыс жасалмайтын 10 ауыл бар. 2 жылдың ішінде мүлде қылмыс болмаған. Бұл жұмыстар жалғасады. Үлгілі ауылдарда көбейтеміз. Өңірде 25 мыңға жуық көп балалы отбасы бар. Оның 3,5 мыңға жуығы атаулы әлеуметтік көмек алады. Бақытты отбасы бағдарламасының арқасында көмек алушылар 497-ге азайған. Жоба аясында 1300 анаға түрлі кеңес берілген. 1100-ден асасы бүгін уже оқытылып шықты. Сонымен қатар ол жерде бастау бизнес жобасында енгізіп қойдық. Ол арқылы 1300 бала кім ата-аналар қазір ата болғанда аналар ғой енді ең алдымен. Солар қазір оқытылып отыр. 500-ден аса азаматтар аналар ол жерде қазір қайтарымсыз гранттар алып отыр. Бұның бәрі мүмкіндік, керемет мүмкіндік. Ауыл аманаты жобасының аясында аймақта 134 көп балалы отбасыға тауарлық кредит берілген. Түйткілді мәселелерді шешу үшін жасалып жатқан бағдарламалардың арқасында облыста 1700-ден астам адам әлеуметтік жағдайын жақсартқан. Сүндет Оралбеков, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Отбасы отанымның тірегі. Шымкентте осындай атаумен алғаш рет отбасы институтын дамыту мақсатында форум өтті. Отбасының беріктігі оның әлеуметтік жағдайымен ғана өлшенбейді. Сондықтан отбасы институтын қолдау тек мемлекеттік органдардың міндеті деп қарауға болмайды. Ауқымды шараның мақсаты да сол, қоғамда басты құндылықтарды арттырып, ұрпақтар сабақтастығын насихаттау. Мемлекеттен қаншама қолдау болғанымен адам өз отбасын сақтап, дамытуда жауапкершілік сезінбесе миллиардтап бөліп жатқан қаржы мен мемлекеттің қамқорлығы түкке де тұрмайды. Бірінші кезекте осыны түсінуіміз қажет. Отбасы институтын қолдаумен нығайту мәселелеріне тоқталған Мұрат Әйтенов, баршамыз күш біріктіре отырып, жас ұрпақты өз отбасына жауапкершілікпен қарайтын азамат етіп тәрбиелеп шықсақ, нағыз үлкен жетістік сол болмақ. Жауапкершілікпен қараған азамат отанына да адал қызмет етеді деді. Әрбір отбасының тіршілігі баянды. Іргесі берік болып тұрса, бұл мемлекеттің де еңсесінің тік шаңырағының биік болуына себепші екені белгілі. Форумға мерейлі отбасы жобасының қатысушылары, аудандардың үздік отбасылары жаңадан шаңырақ көтерген жастар қатысты. Еркін форматта ұйымдастырылған диалог алаңында отбасы институтына қатысты проблемалар ашық талқыланды. Маңызы айрықша іс-шараға арнайы шақырылған қонақтар өздерінің үлгі-өнегелері мен жастардың тәрбиесіне қатысты пікірлері, салихалы ойларын ортаға салды. Бірінші кешірімшіл болу керек, бір-бірін сыйлау керек, и бір-біріне жаңағы кім басымдық жасаса, сол кезде шын кәсею керек деп ойлаймын. Бұда ғана отбасы берік болады, отбасы мықты болады. Отбасының құндылығын арттыруда енді отбасы ол өзінің ішінде лайықты заңы болады, оның қуанышы, қайғысы, қиыншылығы болады. Соның барлығын ортадан шеше алатын мәселені жақсы ниеттермен құндылықты сақтап қалу жолдарында әрқашанда берік болу керек деп ойлаймын. Содан отбасын ұйытқысы болуға біз септігімізді тигізуіміз керек деп ойлаймын. Форум аясында қала тұрғындарының үздік отбасы болуға деген ынтасын арттыру үшін үздік отбасы премиясы тағайындалды. Салтанатты жиын сахна саңлақтарының ұлттық құндылықтарды ұлықтаған әншешуін алуасты. Айзат Төлепеқызы, Нұрғазы Шенес, Астана Таймс, Шымкент. Павлодарда жас жұбайлар ашық аспан астында неке қиды. Шараны Аманат партиясының Павлодар қалалық филиалы мен ақпарат және қоғамдық даму бөлімі халықаралық отбасы күніне орай ұйымдастырған. Мақсаты отбасылық құндылықтарды дәріптеу. Мерекелік кеште үш жұп салтанатты түрде неке куәліктерін алды. Жиында жастардың ата-аналары мен туған туыстары қатысып ізгі тілектерін білдірді. Жас жұбайлар махаббаттың символы ретінде ақ көгершін ұшырып, мәңгі бірге болуға серттесті. Бүгін не үлкен өмірге қадам бастық, неке куәлігін алып, сақина алмастық. Енді осылай үлкен ата-әжелеріміздің жолын берсін бізге.
Бүгін біз Аманат партиясы қалалық филиалы және де ішкі саясат бөлімімен партиялық бақытты отбасы жобасын жүзеге асырып жатырмыз. Біздің жанұялардың болашағы, ол біздің еліміздің болашағы. Егер де отбасыда татулық болса, отан отбасынан басталады дейді. Сонда біздің де болашағымыз гүлдене бастайды. Бүгінге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.